Баршаңызға қайырлы түн, қалдарыңыз қалай, жағдайларыңыз жақсы ма барлықтарыңыздың? Қош келдіңіздер. Рамазанда ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын барлықтарыңыздың. Ассаляму алейкум. Өте қуаныштымын сіздерді көргеніме, шынымен де сағынып қалыппын сіздерді. Бір аптадай уақыт болды, я кірмегеніме, сіздерді көрмегеніме. Иншалла, бүгін сіздерге ары қарай менюді түсіндіретін боламын бірінші. Сосын осы оразадағы дұрыс тамақтанудың 9 тәсілін сіздерге үйрететін боламын. Қош келдіңіздер баршаңыз. Оразада қиналып жатқан жоқсыздар ма? Барлығы жақсы ма? Қандай сұрақтарыңыз бар? Жалпы меню достанып жатсыздар ма? Егер меню достанатын болсаңыздар, онда қарындарыңыз ашпайды. Ол шынында да өздеріңізді жеңіл сезінетін боласыздар, екен ол жерде сіздердің денсаулықтарыңызды жақсартатын көптеген тағамдардың түрлері бар. Қазір біз ары қарай жалғастыратын боламыз, я? 16-сынан бастап 20-сына дейін менюді түсіндіремін. Қош келдіңіздер барлықтарыңыз. Ондай болса, мен бастай берейін, я? Ары қарай қыздар қосыла жатар. Эфирді иншалла сақтасақ көріп алатын болады. Қараңыздар. 16-шы күнге келдік, я? 16-шы күннің мәзірінде, білесіздер, я? Дұрыс тамақтануда міндет түрде судың нормасын орындауымыз қажет. Яғни судың нормасын қалай орындаймыз? Өз салмағымызды 30-ға көбейтеміз. Сол жердегі шыққан сан, яғни сіздердің бір күндік ішетін суларыңыздың нормасы. Яғни біреуде ол 2 литр болатын болса, біреуде 2,5 литр болуы мүмкін, я? Егер 2 литр болатын болса, таңертең 1 литр ішесіздер, кешке 1 литр ішесіздер. Немесе кешке жақын жағы біраз су ішесіздер ғой, таңертеңге дейін сол 2 литрдің нормасын орындайсыздар. Сонда ғана сіздер күндіз шөлдемейтін боласыздар, я? Түсінікті, я, барлығы? Дәл солай ішеміз, судың градусы 40 градустан төмен болмау керек, және де жоғары болмау керек. Жылы су болу керек, немесе бөлме температурасындағы су болу керек. Дауысым шығып тұр ма, барлығы? Дауыс жоқ дейді. Дауысым шығып тұр ма, естіліп жатыр ма, барлықтарыңызға? Бәрі жақсы дейді. Өте керемет өтіп жатыр дейді. Қуаныштымын. Естіліп тұр, я, дауысым? Жақсы. Өте қуаныштымын. Онда жалғастыра берем, я. Қараңыздар, 2 литр суды, яғни кешкеден, таңертеңге дейін сол суды бітіресіздер. Сонда ғана сіздерде күндіз көп шөлдемейтін боласыздар, және де өздеріңізді сергек сезінетін боласыздар. Мысалы, күні бойы сіздердің таңертең жеген тамақтарыңыз кешке жақсы қорытылуы үшін су керек, я? Және де кешке жеген тамақтарыңыз таңертеңге дейін қорытылуы үшін тоже су керек, дұрыс па? Ал егер сіздер суды өте аз ішетін болсаңыздар, жаңағы тамақтарыңыз дұрыс қорытылмай қалады, және де сіздерде іш қату проблемасы болуы мүмкін, қыздар. Түсінікті, я? Одан бөлек қараңыздар, 1-2-3 штук құрма жесеңіздер болады таңертең, я? Сары май деген, бұл жерде сары май, сіздерде қолдың сары майы, немесе ГХИ майы деп айтып жатамыз, топленное масло. Қазір сіздерге көрсетейін, я? Қараңыздар, міні. Көрініп тұр ма, осылай магазиндерде сату керек, дүкендерде көрсеңіздер, немесе қарапайым ауылдан май аласыздар ғой, сол майды түштіңіздер, яғни бір рет қыздырып алсаңыздар жеткілікті. Солай қолданасыздар, осы сары майды, яғни хлебцыға, немесе қарананға қосып, жағып жесеңіздер болады таңертеңгілік мезгілде. Қарқыды шайы, яғни қандай да бір сіздер шайды ішетін болсаңыздар, міндет түрде суытып ішесіздер, я? Ыстықтай ішуге болмайды. Не үшін? Өйткені біздің асқазанның шырышты қабаты жаңағы қатты воспаление болуы мүмкін, я? Сол себепті ондай қатты ыстық суды ішуге де болмайды, ыстық шайды да ішуге болмайды. Және де тамақтың өзін жегенде де жылы түрінде жеу қажет. Барлығы түсінікті деп ойлаймын. Енді қараңыздар, мына жерде мен пирог деп жазғам, я? Пирог деп жазғам, яғни бұл жерде сіздер қалай дайындайсыздар. Үйлеріңізде жағы қарапайым пшеничная мука, яғни бірінші сортты, жоғары сортты ұндар бар ғой, ондай ұнды қолданбайсыздар, орнына жағы глютенсіз ұнды қолданасыздар, яғни дұрыс тамақтануда қолданатын ұндар. Ол күріш ұны болуы мүмкін, ол жүгері ұны болуы мүмкін, я? Ол сұлы ұны болуы мүмкін, ол жаңағы үшінші сортты ұндар болады ғой, қаранан жасайтын ұндар, я?
ржаное мука деп жазылып тұрады сыртында, қарасаңыздар. Вот сол ұндардан сіздер пирог жасасаңыздар болады. Яғни, құрамында сіздер қанттың орнына қант алмастырғыш немесе бал қолдансаңыздар болады. Қазір мен сіздерге өзімнің қолданатын жаңағы қант алмастырғышымды көрсетейін, я? Міне, қараңыздар. Сіздерге көрініп тұр ма? Міне. Фит парад деп, енді мына жерде экран дұрыс көрсетпеуі мүмкін. Фит парад, яғни бұл жерде сахара заменитель. Немесе севе түрі болуы мүмкін, я? Осында өте аз ғана қолданастыр. Мысалы, мында бір чайни ложкадан аз ғана жеткілікті. Өйткені бұлар өте қатты, сондай жаңағы қанттың бір 10-15 есе тәттірек болады да, бұлардың жаңағы өзінің құрамы сондай да. Өйткені көбінесе қант диабетімен ауыратын адамдарға осы қант алмастырғышты жазып отырады, иә, қант алмастырғышпен қолданыңыздар, өйткені сіздерге қант жеуге болмайды деп айтып жатады. Сіздер де жаңағы дүкендерден, иә, қант алмастырғышпен пирогтарыңызды жасасаңыздар болады. Ол жерде сіздер қолданатын майларыңызда топленое масло, яғни ГХИ майы болуы керек, сосын қант алмастырғыш қолдануларыңыз керек, және де жұмыртқа қолданастыр и жаңағы ұнның орнына айттым, я, жаңағы ПП ұндарды қолданастыр. Дәл солай пісіресер. Қарапайым пирогтарды қалай дайындайсыздар? Тура солай дайындайсыздар да, тек құрамы өзгерді. Болды. Басқа еш нәрсе өзгерген жоқ. 200 грамм алып жесеңіздер таңғы асқа болады. Ол жерде міндет түрде жаңағы углевод деп айтып жатамыз ғой, көмірсу. Құрамы өте күшті, сол себепті кешке дейін сіздер аш қалмайсыздар. Түсінікті, я, барлығы. Мен мына жерде комментарийді өшіріп тұрайын, я, сосын міндет түрде қосатын боламын. Ауызашарға қараңыздар, жылы су, құрма, және де ас қабылдауды тек 20 минуттан соң ғана бастау. Яғни 20 минутқа дейін сіздер намаздарыңызды оқисыздар, я, құлшылықтарыңызды жасайсыздар, я, дұға тілектеріңізді айтасыздар, және де немесе бір жүріп қайтсаңыздар болады. Өйткені осы 20 минуттың ішінде сіздердің асқазандарыңызда жаңағы асқазанның сөлі бөлінуі қажет. Сіздердің ішіп жеген тамақтарыңызды өте жақсы қорыту үшін міндетті түрде 20 минут жаңағы күте тұрыңыздар. Одан соң мына жерде кешкі асқа бізге котлет 2 штук деген гарнир, яғни гарнир міндет түрде күріш емес. Күрішті қайнатсаңыздар болады гарнир түрінде, немесе жаңағы гречка деп айтып жатамыз, я, қара құмық. Вот соны қайнатсаңыздар болады. Оны қайнатпаймын десеңіздер, жаңағы картоптан пюре жасауға болады, бірақ оны 200 грамм емес, 100 грамм қолдануларыңыз қажет. Өйткені ол калориясы жоғары болады. Түсінікті, иә? Котлетті сіздер дайындаған кезде парға немесе духовкаға пісіресіздер. Ешқашан қуыруға болмайды. Мына өсімдік майына қуыруға тіптен болмайды. Өйткені ол қуырған кезде жаңағы құрам өзгеріп кетеді де, біздің ағзаға пайдасы емес, зияны тиіп кетуі мүмкін, иә? Біздің асқазан ішек жолдарымызға зияны тиеді. Ертең жаңағы дұрыс емес майды қолданған кезде ішімізде токсин пайда болады. Оның барлығы қандай да бір ауруға алып келуі мүмкін. Сіздер мына дұрыс тамақтанып, осы ораза айында, иә, құлшылықтарыңызды жақсы, дұрыс жасауға енді, сондай бір ынтамен жасауға, ешқандай ауру сіздерді мазаламас үшін міндет түрде дұрыс тамақтануға әрекет жасаңыздар. Өздеріңіздің жаңағы нәпсілеріңізді тыйыңыздар, иә? Ораза айы, құлшылық айы. Ораза айы сіздерге сондай бір үлкен сауап беретін ай да, иә? Алла тағала өзі сіздерге сауап береді, иншалла. Және де айтады ғой, ораза ұстаған адамның екі қуанышы бар, иә? Біреуі оразаны жаңағы аузы ашқан кезде, екіншісі Алла тағаланың алдына барған кезде, иә? Дәл сондай сіздерде ниет болу керек. Алла тағала, мен ораза ашып, осы мысалы оразамды ашып, иә, осы тамақты сенің разылығың үшін ары қарай өзімнің жағы құлшылығымды жалғастыру мақсатында ішейін деп жатырмын, жейін деп жатырмын, маған күш керек, иә, сол үшін де жеп жатырмын. Бірақ ешқандай жағы аш көздік болып, мысалы ауызашарға барған кезде де, иә, бір апыр-топыр басқа біреулер жеп қоятын сияқты, сондай бір аш көздікпен жеудің қажеті жоқ. Оның барлығы ертең сіздің ағзаңызға өзінің кері әсерін тигізуі мүмкін. Түсінікті, иә, барлығы. Бұл 16-шы күн болатын, және де салат деп жазған. Салатты сіздер дайындаған кезде құрамында жағы қызанақ болуы мүмкін, қияр болуы мүмкін, қырық қабат болуы мүмкін, орам жапырақ болуы мүмкін, иә, көп қой енді. Дұрыс, яғни балғын салат болуы керек, свежий салат деп айтамыз ғой. Және де құрамына сіздер оливковый жағы зәйтүн майын қоссаңыздар болады, немесе зәйтүннің өзін қоссаңыздар болады. Тоже жаңағы ПП өнімге жатады.
Я қазір мен өзім қолданатынды сіздерге көрсете салайын, я мына оливковое масло. Бұл жерде мына оливковое масланың состав, яғни тазартылмаған зәйтүн майы деп айтамыз ғой, я? Тазартылмаған, яғни нерафинированное оливковое масло. Тек бұларды сіздер салаттарға қоссаңыздар болады, я? Бұларды сіздер жаңағы қуыруға болмайды да, өйткені бұл өзінің сондай бір специфический запах дейді, өзінің бір иісі болады, дәмі болады. Бұларда. Ал егер қуыру үшін қолданатын болсаңыздар, сіздерде рафинированный, яғни тазартылған зәйтүн майын қолдансаңыздар болады. Тазартылған түрін. Олар жаңа қуырған кезде де ешқандай дәмі, иісі сезілмейтін болады. Ол өте қолайлы. Ал салаттарға осындай тазартылмаған түрін қолданасыздар, өйткені оның құрамында өте көп дәрумендер бар. Сіздердің ағзаларыңызға пайдалы. 16-шы күн түсінікті, иә? Келесі күн 17-ші күн, қараңыздар. Мына жерде сәресі, яғни бұл жерде түсініксіз қайнатылған тіл. Яғни қандай тіл деп ойлап атқан шығарсыздар, я? Ол не тағы деп. Тілдің жағы құрамында темір. Яғни біздің ағзамызға қажетті, біздің гемоглобинді, я? Көтеретін осы тілдің ішінде темір бар. Яғни А дәруменіне бай тіл. Және де осы темірге бай. Біздің қанның мөлшері гемоглобин түсіп кетпес үшін, я, ферритин жаңа құрамы, ферритиннің мөлшері де түсіп кетпес үшін бізде міндетті түрде темір қолдануымыз қажет. Ал темір осы тілдің ішінде өте көп, яғни жаңа қанның мөлшерін түсіріп алмаймыз. Басымыз айналмайтын болады, я, бізде шаршау болмайтын болады. Күнделікті жаңа дұрыс тамақтану арқылы өзімізге қажетті дәрумендерді осындай азық-түліктен алатын боламыз. Жай ғана суға қайнатып аласыздар, аз ғана тұз қосуға болады. Сосын суытып, я, кесіп-кесіп, кәдімгідей жаңағы сіздер қазы жейсіздер, әсіп жейсіздер, дәл солай кесіп-кесіп жейтін боласыздар. Түсінікті, я? Және де алма деп жазған, алманы шикілей пісірмейсіздер, жаңағы парға, еш жерге пісірмейсіздер, жай ғана жейсіздер, балғын түрін. Ауызашарға, бұл жерде голубцы деген жаңағы бұршақ деп жазған жоқпын да, сіздерге түсінікті болсын деп, голубцы дедім, бір штук және де оның сорпасы болады, я, 200 грамм. Сіздер жаңағы бұрышқа, я, саластар жаңағы күрішті саластар, фаршты саластар, тұзды саластар, я, барлығын араластырып, осылай голубцы жасап, оны сіздер қайнатып дайындайсыздар, яғни қуырмайсыздар, сорпасын да дайындаған кезде қайнатып дайындайтын боласыздар. Сонда сіздер жаңа асқазанға барған кезде бұл тамақ, я, өзінің жаңа көптеген дәрумендерін сіздердің организмға деп айтамыз ғой, я, біздің организмға өзінің тигізер пайдасы өте көп. Түсінікті, я, салат, жаңағы салат. Өйткені күнде әртүрлі салат жазатын болсам, сіздердің мүмкін ол үйлеріңізде болмауы мүмкін. Сол себепті үйдегі бар жаңағы тағамдармен, я, овощи деп айтып жатамыз ғой, көкөністермен салаттар жасаймыз. Ең бастысы құрамында кетчуп, майонез, жаңағы краситель, дәмдеуіштер ондай болмауы қажет. Сонда сіздердің ағзаларыңыз шынымен де осы ораза айында түгелдей толықтай тазаратын болады. Осы айда түгелдей жаңаратын болады. Әрбір клеткаларыңыз алдыңғы эфирді тыңдаған болсаңыздар, клетканың жаңаруы туралы айттым, я. Дәл шынымен де осы менюді ұстанатын болсаңыздар, я, яғни бұл жерде күндерін ауыстыруға болады, бірақ жаңа қуырып, бір дұрыс емес дайындалған тағамдарды қолданбаңыздар. 18-ші күн, қараңыздар, бұл жерде қара құмық ботқасы, яғни гречканың сіздер қайнатып аласыздар. Қайнатып алған соң, оған сіздер сүт қосасыздар. Сүт азырақ тұз қосуға болады, солай 200 грамм жейтін боласыздар. Сары май түсінікті, компот 1 стакан, яғни компотты дайындағанның өзінде де сіздер оны аласыздар да, сухофрукты, я, жаңа кептірілген жемістерді қайнатып аласыздар, оны суытасыздар, суытқан соң қант алмастырғыш қоссаңыздар болады, немесе бал қоссаңыздар болады. Бал ең басты табиғи болу керек. Мындай магазиндігін алып қосудың қажеті жоқ, өйткені ол жерде міндетті түрде қант болады. Ал сіздер табиғи тауатын болсаңыздар, онда сіздердің ағзаларыңызға өте күшті өзінің эффект, яғни пайдасын тигізетін болады. Түсінікті, я? Ауызашар. Люля кебап деп жазып қойдым, яғни көпсі түсінбей жатқан шығар, яғни бұл фаршталған ет, я? Етті жаңағы шашлык деп айтып жатамыз ғой, шашлыкты сіздер духовкаға пісіресіздер. Фаршталған молотый деп айтамыз ғой, я? Сондай
шашлыкты аласыздар да духовкага пісіресіздер. Яғни ешқандай үстіне уксус қоспайсыздар, иә? Пиязбен жесеңіздер болады, азырақ бұрыш қоссаңыздар болады, азырақ тұз қоссаңыздар болады. Бірақ артық еш нәрсе қоспайсыздар. Барлығы түсінікті деп ойлаймын, қалған барлығы қайталанады. 19-шы күн. Бұл жерде 200 грамм бие сүті, 2 дана қайнатылған жұмыртқа. Яғни бұл біздің таңғы асымыз ақуызға өте бай. Бие сүті білесіздер адамның иммунитетін өте жақсы көтереді. Яғни сіз, мысалы, осы болды ғой, бір жылдың ішінде көптеген адамдар осы вируспен ауырды, иммунитет түсіп кетті, коронавируспен ауырды. Сондай адамдар осы қымызды ішті, егер мүмкіндіктері болған кезде бие сүтін ішті, саумал деп айтамыз ғой, орнында барып жаңағы сауып сол жерде бірден ішті. Сіздердің мүмкіндіктеріңіз болса, дәл солай ішіңіздер. Мүмкіндік болмаса, қымыз түрінде де ішсеңіздер болады. Өйткені ол сіздер қазір ораза ұстап жүрген соң, күні бойы аш жүрген соң, осы жаңағы биенің сүтін ішетін болсаңыздар, иммунитеттеріңізді өте жақсы көтеретін болады. Өте жақсы көтереді, және де мына тыныс алу жолын, әртүрлі инфекциялардан қорғайтын болады, және де осы жерде өзінің пайдасын тигізеді. Сізде жаңағы жөтел болатын болса, осы бронх деп айтамыз ғой, өкпеміз асқынған болса да, осы бие сүтінің пайдасы өте күшті. Көптеген дәрумендер бар, көптеген микроэлементтер құрамында бар бие сүтінің. Сосын қайнатылған жұмыртқа ол түсінікті, екі данасын алып қайнатып жейсіздер. Немесе қайнатпасаңыздар да қуыратын болғанның өзінде де жаңағы топленый майға, яғни сары майға қуырып жесеңіздер болады. Ауызашар. Ауызашарға чечевица сорпасы. Яғни чечевица деген жаңа горох сияқты ғой, өзі келеді, қызыл түрі болады, тағы да жасыл түрі де болуы мүмкін. Сорпаны қайнатып дайындайсыздар, яғни етті қайнатып аласыздар, ішіне керекті көкөністерді саласыздар, барлығын қайнатып аласыздар, сосын осы чечевицаны саласыздар да, бір сағаттай баяу отта қайнатыңыздар. Сонда жұмсақ болып пісуі қажет жаңағы чечевица. Чечевицаның құрамында да өте көп дәрумендер бар, және де біздің ағзамызға өте жақсы пайдалы. Сол себепті осы менюға, осы рационға мен сіздерге қосып отырмын. Қараңыздар. Қонаққа баратын болсаңыздар, жаңағы туыстар шақырып жатады, ауызашарға шақырып жатады, ол жерде де сіздер барған кезде бірден жаңағы тамаққа бас салмай, көп несе бірінші салат болады ғой, балғын салат, свежий салат болған кезде көбірек сол салатты жеңіздер. Сонда жаңа біздің ағзаға клетчатканың мөлшері көп барады да, сосын қандай да бір біз басқа тамақ жеген кезде тезірек қорытылуына, және де түгелдей қорытылуына өзінің жақсы ықпалын тигізетін болады. Түсінікті, барлығы? Барлығы түсінікті болса, 20-шы күнге келейік. 20-шы күн. Бұл жерде жемісті шай, қайнатылған тауық еті, яғни тауықтың сіздер, егер сіздерге жағы ақуыз қажет болатын болса, грудка деп айтамыз ғой, осы жер, сол жеріндегі етін қайнатсаңыздар болады. Сол өте пайдалы, жаңағы біздің ағзамызға пайдалы еті сол жері. Соны қайнатып, азырақ тұз қоссаңыздар болады, солай жесіздер. 200 грамм немесе 150 грамм жесеңіздер болады. Сосын гречка. Гречканы жай ғана суға қайнатып аласыздар, 150 грамм. Екеуін қосып жеп аласыздар. Түсінікті, соның өзі сіздерге жеткілікті. Қолдың майын ол сіздер күнде таңертең қолданасыздар, өйткені сіздерде қазір мына жерде сұрақтар қойылып жатыр, запор деп жатамыз, егер запор болатын болса, міндетті түрде льняное масло, оливковое масло, таңертең болғанда сіздер сәресіне тұрасыздар ғой, сол кезде тамақ ішудің алдында бір 10 минут алдын бір қасық ішіп алыңыздар. Сонда жаңағы ағзамызға түгелдей сіңеді ғой ішіп жеген тамақ арқылы. Сіздерде запор болмайтын болады, запордан құтылатын боласыздар. Сол да сіздерге ықпалын тигізіп қалады иншалла. Мына жерде плов деп жазғам. Плов, яғни сіздер оны осы топленый майға, яғни сары майға дайындасаңыздар болады, немесе құйрық майға дайындасаңыздар болады. Бірақ өсімдік майын қолданбаймыз. Әдет қылыңыздар, енді болды, жетеді, дұрыс емес, осынша жыл дұрыс емес тамақтандыңыздар, осынша жыл жаңа өзіміздің денсаулығымызбен арпалысып келе жатырмыз да. Дұрыс емес айтып жердім ау деймін да. Арпалысып,
Вот сондай нәрсе болмас үшін алдағы уақытта, иә, өзіміздің жаңа денсаулығымызды дұрыстау үшін, өзіміздің әрбір органымызды, әрбір мүшемізді жағы өз қалпында сақтап қалу үшін, иә, міндет түрде дұрыс тамақтану маңызды. Ол тек сіздер үшін ғана емес, алдағы уақытта сіздердің балашағаларыңыз да сол тамақпен тамақтанады ғой. Ол күнделікті көре бере өзі де сол тамаққа үйренеді жай-жай. Міндет түрде бірден барып, бірден бас салыңыздар деп жатқан жоқпын. Жай-жай үйретіңіздер өздеріңізді. Балашағаларыңызды үйретіңіздер, иә. Алдағы уақытта оларда да, жаңа сіздерде болған проблема оларда болмайтын болады, иә, денсаулықпен. Мына жерде кешкі ас плов түсінікті, иә, барлығы бұл жерде түсінікті. Енді мен комментарийларда ашайын, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Меню бойынша сұрақтар бар ма? Меню бойынша сұрақтар болатын болса, қойыңыздар, барлықтарыңызға міндетті түрде жауап беремін. Бүгін мен сіздерге жалпы осы ораза уақытында дұрыс тамақтанудың, иә, 9 тәсілін айтқым келіп отыр. Қалай дұрыс тамақтану қажет? Енді күнделікті менің миссиям сіздерге дұрыс тамақтану болып отыр ғой енді. Сол себепті сіздерге қайталай беруден мен де шаршамаймын, ең бастысы тыңдаудан сіздер шаршамасаңыздар жеткілікті. Сәресіне 1-2 стакан суды тамақпен бірге іше береміз бе? Әлде ал араға уақыт салып ішеміз бе? Сәресіне 2 стакан суды жылы қылып тамақтың алдын ішесіздер. Тамақ уақытында суды араластырмаңыздар. Өйткені тамақтың жағы дұрыс біздің ағзамызға, иә, толықтай сіңуі үшін оны бөлек өзін жеу қажет. Сумен араластырмайсыздар, алдын ала суды ішіп аласыздар, ағзаны дайындайсыздар, иә, тамақ келе жатыр деген жағы сигнал келеді біздің асқазанымызға. Сол арқылы да ертең жағы сәресіне тамақ жейсіздер ғой, сол кезде жақсы қорытылатын болады. Сосын ауыз бекітетін кезде су ішесіздер. Түсінікті, иә, барлығы? Қандай майға қуыру керек дейді. Енді тұшытылған май деп айтамыз ғой, енді сіздерде қалай айтатынын білмеймін, көріп алсаңыздар болады. Көптеген магазиндерде сатылады, немесе интернеттен іздеп көріңіздер. Немесе үйде сары май болатын болса, қолдың сары майы болатын болса, соны тұшытып жібересіздер, бір қайнатып жібересіздер, немесе бір жаңа айтамыз ғой, ерітілген май деп айтады бұны. Осылай қолдансаңыздар болады. Енді жаңа сұрақтарыңыз бір көріп өтейін, иә, қандай сұрақтар бар екен. Анемия болып жүрмін дейді, тағы қосымша не жеп ішсем болады дейді. Қараңыздар, анемия болатын болса, иә, міндет түрде қанды көбейтетін тағамдарды жесеңіздер болады. Бауырды жеңіз, бауырдың өзі етті көп жеңіз, иә. Және де жаңа тіл деп айтып жатырмын. Оның барлығында сіздердің қандарыңыз өте жақсы көтеріледі. Одан бөлек сіз міндет түрде анемияның дәрісін, иә, жаңағы железаны, темірді көтеретін, қанның мөлшерін көтеретін міндет түрде дәрумен ішуіңіз қажет қосымша. Мен алдыңғы эфирларды көріп, сол жерде жазған болатынмын. Соны қолдансаңыздар болады. Рахмет, бәрі түсінікті дейді. Тіл ұнамайды дейді. Тіл ұнамаса, басқа күннің менюімен алмастыруға болады. Ол міндетті емес. Бұл жерде ұнамау емес, жай-жай өзімізді үйретуіміз қажет. Өзімізді дұрыс тамақтануға үйретуіміз қажет. Сонда ғана біздің иншалла денсаулығымыз одан да күшті, мықты болады да. Біз әрдайым тек дұрыс тамақтанып қана қоймай, иә, болашақта да, енді болашақта ораза бітеді иншалла. Болашақта міндетті түрде қосымша жаттығу жасаңыздар. Шамаларыңыз келеді ма, көбірек жүріңіздер. Тамақ жеп алдыңыздар ма, жата қалмаңыздар. Көбірек серуендеп қайтыңыздар. Жаз келе жатыр, иә, сонда керемет ауа райы. Таза ауамен көбірек демалған сайын біздің жағы бүкіл денемізде, иә, мына метаболизм деп айтамыз ғой, ас қорыту процесі өте жылдам жүреді және де жақсы жүретін болады. Оның барлығы біздің денсаулығымызға өте пайдалы. Менің асқазаным ауырып жүр дейді. Не үшін ауырып жүр? Не жеп жүрсіз? Не ұнамай жүр? Егер мысалы да болады ғой, непереносимость дейді. Мысалы, сүт ішетін адамдарда, көбінесе сүт іше алмайтын адамдарда непереносимость лактоза деп айтып жатамыз, иә. Сүттің жағы қанты ғой енді. Өзі сүттің де қанты болады, өсімдіктің де қанты болады. Мысалы, қызылшаны алсақ, оның құрамында да қант бар, иә. Қантты сол қызылшадан жасаймыз ғой. Ал біз жағы іш қатудан құтылу үшін сол қызылшаны көбінесе беріп жатады, иә. Жаңа диетологтар беріп жатады. Негізі оны көп қолданудың қажеті жоқ, көп қолдануға болмайды. Иә, қандай да бір мүмкін іштің өтуін жақсартар. Бірақ оның құрамында қант бар ғой. Оның өзі не дейді екен? Оның өзі сіздерге азырақ қолданыңыздар деген сөзді, өзіміздің ағзамызды қантпен толтырып тастамауымыз қажет.
изжогадан қалай құтылуға болады дейді. Менде изжога болғанда мен минералды жаңағы су ішкен болатынмын. Яғни баржоми, есентуки, сулар бар ғой. Газын шығарып тастаймыз да, соны ішсеңіздер болады. Изжоганы жақсы түсіруге көмектеседі. Көбінесе біреулерде жаңағы мұздай сүт деп жатады, сүт ішсем басылады деп жатады. Енді әр адамда әр түрлі. Мүмкін сізде күріштен изжога болуы мүмкін, онда сіз рационнан күрішті алып тастайсыз. Мүмкін сізде жаңағы қара құмықтан болуы мүмкін изжога, немесе әр түрлі жемістерден болуы мүмкін да изжога. Сол ұнамаған затты міндетті түрде алып тастау қажет. Тары жұмыртқа құрма свежий салат су дейді. Тары өте жақсы. Тары мен алда менюларда болған, иә? Көрдіңіздер, иә? Тардан ботқа жасадық. Тарының өзін жай ғана суға қайнатып жесеңіздер болады. Талқан жесеңіздер болады. Азырақ осы ғыхи майын немесе қолдың майын қосып араластырып жесеңіздер болады. Біздің ағзаға пайдалы. Көбінесе айтады, на артық салмақтан арылу үшін мүлдем май қолданбау қажет деп. Ол дұрыс пікір емес. Егер сіздер май қолданбайтын болсаңыздар, сіздерде гормондық өзгерістер болады. Мысал айтам, етек кір келмей қалады. Немесе жаңағы щитовидкамен қандай да бір проблема болуы мүмкін, иә? Біз өте көп та оның себебі. Сол себепті мүлдем рационнан майды алып тастауға болмайды. Сіздер қандай майды алып тастайсыздар? Сіздер жаңағы маргарин деп айтып жатамыз ғой, иә? Процент 82% жоғары майларды қолдансаңыздар болады, төмен майларды қолдануға болмайды. Түсінікті, иә, барлық? Маргариндарды қолдануға болмайды, өсімдік майын қолдануға болмайды, яғни жаңағы біз сатып аламыз ғой, 5 литрлап, 6 литрлап, иә, соларды қолдануға болмайды. Ғи майы деген не дейді? Ғи майы деген топленое масло. Тұштылған май. Ғи майы деген. Мүмкін жаңа көрінбей қалған шығар міне. Ғи майы деген осындай. Осындай май мен енді қалай көрсетем мен сіздерге. Жай ғана сары майды жаңағы күйдіріп алады ғой. Иә? Осы бұрын апаларымыз жасайтын еді ғой. Сол кезде түсінбейтінбіз, жемейтінбіз, қазір соған енді мұқтаж болып қалып отырмыз да өзімізде. Дұрыс тамақтанайық деп. Сәл тамақ ішсем тойып кетемін дейді. Тойып кететін тәрізді мазам кетеді. Не істеуге болады дейді. Сәл тамақ ішсем. Енді қалай, мысалы, қараңыздар, біз қанша тамақ жеуіміз қажет, иә? Біз бетіп аяқтарыңызды негізі сүннет бойынша, иә, енді мына жерде қалай көрсетсем екен деп отырмын да. Аяқтарыңызды мына жеріңізге жиып алыңыз, жинап алыңыз, иә, бетіп. Сонда мына жеріңізге жиналған аяқ солай отырып тамақ жейтін болсаңыздар, сіздер көп тамақ жеп қоймайсыздар. Аз тамақ жесеңіз ештеңе етпейді, өзіңізді жақсы сезінетін болсаңыз, онда сол тамақпен өзіңізді жаңағы айтады ғой, шүкір дейміз ғой, сол тамақпен шүкіршілік етесіз, қоя саласыз. Бірақ артық тамақ жеп оның барлығын қайтадан шығарып тастағанша, сол аз тамақпен де өзіміз қанағат етуіміз қажет. Қараңыздар, айтады ғой, біздің жаңағы асқазанымыздың 1/3 бөлігі су болу керек, 1/3 бөлігі тамақ болу керек, 1/3 бөлігі ауа болу керек, иә? Дәл сол принципті ұстансаңыздар, шынымен де ешқандай сіздерде жаңағы не болмайды. Иммунитет түсіп кету деген нәрсе болмайды. Бастысы жеген тамақтарыңыз дұрыс болу керек. Яғни сіздер дұрыс тамақтанатын болсаңыздар, иә, сіздердің ағзаларыңызға қажетті дәрумендер барады, қажетті майлар барады, қажетті ақуыз барады, қажетті көмірсу барады, иә. Болды, оған артық еш нәрсе керек емес. Не істейсіздер сіздер? Көп тамақ жеп, оның барлығы жаңағы майлы тамақтар, оның барлығы әртүрлі қоспалар қосылған тамақтар, оның барлығы жаңағы дұрыс емес әдіспен жасалған тамақтарда не істейсіздер? Оның барлығын жеп-жеп құр босқа біздің асқазанымызға оның барлығы нагрузка, иә? Оның барлығы нагрузка болған кезде, білесіздер жаңағы біздің асқазанымыз жұмыс жасайды ғой, енді оны қорытуға жұмыс жасайды, оны жаңағы токсиндарды шығарып тастауға жұмыс жасайды, витаминдерді жаңағы қанмен біздің ағзамызға жеткізуге жұмыс жасайды. Мысалы да, енді соның барлығын қиындатпаңыздар да, өздеріңіздің асқазандарыңыздың жұмысын қиындатпаңыздаршы. Енді оның барлығы бізге Алланың берген аманаты ғой. Біз аманатқа қиянат жасамайық, иә? Дұрыс тамақтанайық иншалла. Егер қандай да бір жаңағы дұрыс емес тамақ жегілеріңіз келіп бара жатса, бір аптасына бір рет жеңіздер, иә? Мысалы, қамырауқат деп айтып жатамыз, немесе жаңағы лагман деп жатамыз, иә? Хотя бы азайтыңыздаршы көлемін. Көп ішудің қажеті жоқ. Мына жерде кофе жайлы сұрапты. Қазір мен айтамын ол жайлы да. Құрманы көп жеп қоямын дейді. Енді көп жеудің де қажеті жоқ, өйткені құрманың өзі де калорийный ғой, білесіздер ғой. Көп жеудің қажеті жоқ, бір 3 штук сіздерге жеткілікті. Отрубимен, отрубинан болады ма дейді? Отрубной, иә, болады. Отрубной болады.
дауыс жоқ дейді. Мен дауысым естіліп тұр ма сіздерге? Неге дауыс жоқ деп жатыр? Дауыс естіліп тұр ма барлығы? Беш бармақ жейім, сорпа ішіп той балам дейді. Вот сіздікі дұрыс емес. Сіз Рамазан айында ең болмаса жаңа өзіңізді тамақтан тыйып үйреніңіз. Бұл ай сауап жинау үшін ғой енді. Өзімдік май. Слышно дейді. Все, слышно болса ары қарай жалғастырамыз. Түсінікті, я барлығы, барлығы түсінікті болса, қараңыздар. Оразада жаңағы дұрыс тамақтанудың 9 әсіл тәсілін, я әдіс тәсілін мен сіздерге айтып өтейін, я. Бірінші әдіс тәсіл, яғни құрма. Білесіздер, пайғамбарымыз да, я, саллаллаһу алейхи вассалам құрманы көп қолданды, я. Біз де қолданатын болсақ, бір жағынан ол жаңағы пайдалы біздің ағзамызға, я. Түсінікті, я. Біріншісі құрма, яғни күнделікті таңертең де кешке де құрмамен бастаңыздар. Ауыздарыңызды аштыңыздар ма? Құрмамен бастаңыздар. Жарты құрма болса да құрмамен бастаңыздар. Екіншісі су. Суды айттым. Қалай ішу керек екенін айттым. Жылы түрінде ішу керек, иә? Жақсы, дауыс бар, түсінікті, иә. Екіншісі су. Судың нормасын орындайсыздар міндетті түрде. Бірақ су ішу керек екен деп жаңағы әртүрлі қоспасы бар шайларды ішудің қажеті жоқ. Білесіздер, шайды ішкеннің өзінде де енді қалай түсіндірсем болады. Мысалы, мына пиала, иә. Пиалаға шай құямыз да, шайды ішкенде біздің байқасаңыздар, мына пияланың мына шырышты қабаты, иә, ішкі енді қабаты ғой. Соның барлығы қара болып қалады, бір дақ пайда болып, әртүрлі, иә. Сондай бір слой пайда болады да, яғни біз еткені жағы тура сол сияқты да, біз оны ішеміз ба, біздің асқазанымызда жаңа ішек жолдарында сондай слой пайда болады. Оның барлығы не? Оның барлығы бізге ағзамызға зиян тигізетін шлак. Түсінікті, иә? Қара шайдың сіздер енді табиғи прям 100% натуральный табу өте қиын ғой. Сол себепті ішудің қажеті жоқ. Жағы шай ішетін болсаңыздар, каркаде чайын ішсеңіздер болады, иә? Бір қайнатып жібересіздер да, суытып ішесіздер, жылы қылып. Морс жасасаңыздар болады, клюквенный морс деп айтып жатамыз, иә? Біздің ас қорыту жүйесін жақсы жұмыс жасау үшін өте жақсы көмектеседі. Және де көбінесе мынандай суық тиеді ғой адамдарға, иә, цистит болып қалады, иә, мысалы. Сондай жағдайда да осы морс, иә, клюквенный морс өте жақсы көмектеседі. Суықта алады. Сосын жаңағы пияздың суы деп айтып жатамыз. Пияздың шылуха, қалай айтады? Шылуха дейді ма? Сыртқы қабаты бар ғой. Вот соны егер қайнатып ішетін болсаңыздар, ол барлығына болмайды. Қайнатып ішетін болса, ол да жаңағы циститтен көмектеседі негізі. Өзімнің тәжірибемде бар, бірақ оны жағы емізетін әйелдерге болмайды, жүкті әйелдерге болмайды. Денсаулықтарыңыз 100% күшті болып тұрса, қан қысымы төмен болмаса, онда қолдануға болады. Түсінікті, иә? Екіншісі су. Сосын газдалған суларды ішуге болмайды. Не үшін болмайды? Өйткені газдалған суларда, білесіздер, бір стаканда 5 қасық қант бар. Қант 5 қасық, яғни сіздер бір стакан ішіп қана қоя салмайсыздар ғой, бір қонаққа барған кезде, иә? Сіздер где-то 4-5 стакан ішесіздер, минимум 2 стакан ішесіздер, да? Енді 1 литр жаңағы неде газдалған сусында, білесіздер, 25 қасық қант. 25 қасық қанттың 135 грамм. 135 грамм деген енді ойланыңыздаршы өзіңіздер, 135 грамды алдыңызда бірден қантты ішіңізге апарып салып тастадыңыз. Не болады? Жаңағы қант диабеті ауыр, иә? Соған сіз өзіңіз рискованно, өзіңіз саналы түрде сол нәрсеге барып жатсыз деген сөз. Өзіңіздің денсаулығыңызды өзіңіз жаңағы аманатқа қиянат жасап жатсыз деген сөз. Өзіңіз, мен сізге қазір айттым, сіз оны білдіңіз, енді қолданбаңыз да. Иә, сіз білмесеңіз екен мақыл да, енді аманатқа қиянат деген нәрсе жоқ. А біліп тұрып оны жасаған нәрсе, енді білесіздер, иә, ол дұрыс емес та, енді қолданбаңыздар. Шамаларыңыз келе ме, мүлдем балаларыңыздан да алып тастаңыздар. Ең бастысы компоттарды қайнатып беріңіздер, иә, папа тағамдарды беріңіздер, жайлап-жайлап соған үйретіңіздер. Сонда шынымен де денсаулықтарыңыз да жақсы болады. Үшіншісі, тез шөлдететін тағам. Яғни тез шөлдететін тағамдарды қолданбаңыздар. Ол қандай тағамдар? Ол тұзды тағамдар, иә? Мысалы, балық жегенде де жаңа селедка деп айтып жатамыз ғой, оны жемеңіздер, өйткені ол тұзды, иә? Оны жеп аласыздар да, сосын күні бойы шөлдеп жүресіздер. Ондай тағамдарды қолданудың қажеті жоқ. Сосын әші құрттар болады, иә? Құрт жейді ғой енді адамдар. Әші құрттар, оларды да қолданбаңыздар. Ораза уақытында азайтыңыздар олардың көлемін. Өйткені біздің мына
жаңағы құртты көп жеген сайын адам шөлдей береді да, сосын күні бойы тек суды ғана ойлайсыздар да, мына жақта өздеріңіздің жаңағы құлшылықтарыңыз қалып кетуі мүмкін. Қолданбаңыздар. Түсінікті иә? Үшіншісі, төртіншісі асықпай тамақтану. Асықпай тамақтаныңыздар, тамақты аласыздар ма, бір қасық салдыңыздар ма, 35-40 рет шайнаңыздар. Түсінікті иә? Бір тамақты 35-40 рет шайнаған кезде уже бізде артық тамақты уже жегілеріңіз келмей қалады, шаршап кетесіздер. Жеген сайын уже жаңағы ойлайсыздар, қазір мен мынаны 40 рет шайнауым қажет қой дейсіздер да, бір жағынан ерінесіздер, екінші жағынан асқазаның өзі де түсінеді да, өзі де тез тойып қалатын болады. Түсінікті иә? Міндетті түрде жаңағы асықпай тамақтану керек. Отырып, асықпай, иә, мысалы, суды да ішкенде отырып, сүннет бойынша ұрттап ішу қажет, иә? Тұрып ішпейсіздер, бірден ішпейсіздер. Дәл сол сияқты тамақты да ұрттап ішесіздер, асықпай жылы түрінде ішесіздер. Мұздай түрінде де болмайды, ыстық түрінде де болмайды. Түсіндікті, иә? Жылы қылып ішеміз. Барлық тағамдарды жылы түрінде ішеміз. Тәттімен қоштасу, яғни тәтті біздің әртүрлі торттар, иә, жағы пирогтар деп айтып жатамыз, тәтті сусындар деп айтсақ та болады. Оның барлығы біздің ағзамызға зиян, оның барлығы біздің ағзамызға қажет емес заттар ғой. Енді ол жерде ешқандай пайдалы зат жоқ қой, мысалы да, ешқандай калориясы ғана үлкен да, бірақ ешқандай жаңа біздің ағзамызға келетін пайдалы дәрумендер жоқ ішінде, іш нәрсе жоқ та. Дәл сол сияқты сіз отамақты мысалы жейсіз ба, жарты сағаттан соң сіздің қарныңыз ашып тұрады, өйткені сіздің ағзаңыз қажетті дәрумендерді алмады. Демек оған бір күндік өзінің қажетті дәруменін беру қажет. Жарты сағаттан соң қарныңыз ашады, қайтадан сіз сол тортты жейтін болсаңыз, қайтадан тек қана артық май пайда болады, сізде артық салмақ пайда болады. Ал оның барлығы бізге қажет емес, сол себепті міндетті түрде дұрыс тамақтаныңыздар. Білсеңіздер, мына бір стакан жаңағы газдалған су, тәтті су бар ғой, минимум где-то 800 калория. Ал бізде бір күндік норма 2000 калория болатын болса, иә, орташа есеппен 2000 калория деп айтатын болсақ, бір стаканда 800 калория. 800 калорияны сіз бір ішесіз, бұл тамақ жемей қоя салмайсыз қой, дұрыс па? Сіздің қарныңыз ашады, сіз тамақ жеуіңіз керек, сіз ағзаға қажетті дәрумендерді алып келуіңіз қажет. Ал оның барлығын біз апару үшін міндетті түрде біз қосымша тағы тамақ жейміз. Сосын бізде артық калория пайда болады да, ол артық салмақ қалып келеді. Түсінікті, иә? Барлығы түсінікті. Кофе деп қазір айтамын. Тәттілермен қоштасу, оның барлығы түсінікті деп ойлаймын. Міне, алтыншысы, кофені тыя тұрыңыз. Кофені ішуге болмайды. Енді сіздердің нәпсілеріңізге бір ауыр тиіп жатқан шығар, бірақ кофені ішуге болмайды. Ең болмаса осы жаңа марафонда, иә, өздеріңізді осы кофеден алыстатыңыздар. Не үшін? Өйткені сіздер кофе ішетін болсаңыздар, иә, біздің ағзада жаңағы қажет емес кофеин, иә, біздің ағзаға қажет емес та, ол зиян біздің ағзамызға. Шынын айтқанда оны ішетін болсаңыздар, біз қайтадан өзіміздің ағзамызды шылаққа толтырып тастаймыз. Екіншіден жаңағы қан қысымдарыңыз көтеріліп кетуі мүмкін, иә, және де сізде мына айтады ғой, ұйқыларыңыз мүлдем ұйқының нормасын орындай алмай қаласыздар сіздер. Шынын айтқандашы, ұйқыларыңыз келмейді да, ұйықтамай жүресіздер да, сосын бір уақытта ұйқыларыңыз келеді да, мысалы күндіз, иә, күндіз ғана ұйықтайсыздар 1-2 сағат, сосын қайтадан жұмысым бар дейсіздер де, тағы жаңағы ұйқыларыңыздың өз уақытымен ұйықтамаған жағдайда сіздерде гормондық өзгерістер болады, яғни гормональное нарушение деп жатамыз, иә, ол біздің денсаулығымызға кері әсерін тигізіп жатады. Ораза уақытында мүлдем кофені қолдануға болмайды. Қолданған жағдайдың өзінде де бір аптасына бір рет, иә, аптасына 2 рет қолданыңыздар, бірақ көп қолданбаңыздар. Какао болады ма дейді, какаоның өзінің де жаңағы дұрыс тамақтануда қолданатын какаосы бар, дұрыс емес какаолар да бар, құрамына қарау қажет. Шынымен де құрамында қандай да бір тамақты алатын болсаңыздар, иә, қараңыздаршы, құрамында сыртын оқисыздар ғой, сол кезде қанты болатын болса, қандай бір транс майлар болатын болса, немесе жаңағы е деген әріп болады, е деген таңба болады өзі, сондай болатын болса, яғни әртүрлі краскалар қосылған, әртүрлі дәмдеуіштер қосылған деген сөз да ол. Мына мысалы сыр бар ғой, ірімшік,
Соны мысалы өз формасын ұстап тұру үшін де бір қоспа қосылады, я өзінің формасын ұстап тұру үшін де. Оның бір иісін шығарып тұру үшін де бір қоспа қосылады. Оның дәмін шығарып тұру үшін де бір қоспа қосылады. Мысалы да енді жағы ірімшік емес, ірімшік өнімдері болады ғой. Дұрыс емес та ол жерде көбінесе майлылығы аз болады. Және де көптеген қоспалар қосылады. Соның барлығы біздің мына ағзамызда өзінің кері әсерін тигізеді де асқазанымызды шылақтап тастайды. Түсінікті, я? Жаңа е таңбасы болатын болса, желательно ол тағамды рационнан азайтыңыз, немесе мүлдем алып тастаңыз. Е бір болатын болса, мысалы, е 101 нәрсе, е 201 нәрсе, 301 нәрсе деп жазылып кете береді ғой, көп қой. Е бірден басталатыны, яғни краскасы бар деген сөз, я? Екіден басталатыны тағы сол сияқты әртүрлі қоспалары бар деген сөз. Сіз ондай тағамды енді үйреніңіздер да өздеріңізде, саналы түрде үйреніңіздер, құрамын оқып үйреніңіздер. Сіздің ағзаңызға пайдасы бар ма? Алыңыздар. Пайдасы жоқ па? Қолданбаңыздар. Түсінікті, я? Қара шайды айттым. Не желательно? Кофені түсінікті, я? Енді жетіншісі, тамақтану тәртібіне мұқият болыңыз. Яғни, сіз таңертең мысалы кешке жақын көп тамақ жеп алып, мен сәресіне тұрмай-ақ қоям, болды маған осы тамақ жетеді деуге болмайды да? Сіз екі мезгіл тамақтандыңыз ба? Екі мезгілді толықтай орындауыңыз қажет. Яғни айтады ғой, пайғамбарымыздың өзі айтты ғой, мысалы, олай болмайды, міндет түрде сәресін ішу қажет, иә? Сәресінде де бізге несібе бар да, мысалы, ол жерде де ырыс несібе бар. Сол себепті сәресін де ішіңіздер, кешкі асты да ішіңіздер. Бірақ кешкі асқа көп тамақ жеп қойып, сәресінде аз тамақ жеуге болмайды. Екеуінің де балансын ұстап тұру керек. Дұрыс тамақтану қажет, иә? Сонда ғана біздің ағзамыздың жұмысы жеңілдейді және де дұрыс жұмыс жасайтын болады. Пайдасы. Түсінікті, я? Жетіншісі, сегізіншісі, пайдалы тағаммен тамақтану. Сегізіншісі, пайдалы тағаммен тамақтану. Яғни рационнан майлы тамақтарды алып тастаймыз, рационнан дұрыс емес тамақтарды алып тастаймыз, рационнан жаңағы кетчуп, майонез қосылған, әртүрлі қоспалар қосылған тамақтарды алып тастаймыз, я? Дұрыс тамақтанамыз. Дұрыс тамақтану дегеніміз дұрыс әдіспен, дұрыс тәсілмен дайындалған тағамдар. Түсінікті, я, барлығы. Сәресіне сергек ояну. Міндет түрде оған мән беріңіздер. Көбінесе біз түнде ұйықтамай жатамыз, я? Енді, я, қазір сондай уақыт қой, бірақ бәрібір де дегенмен де түнде 1-2 сағат ұйықтап алған абзал. Өйткені сәресіне сіздер сергек болатын болсаңыздар, мына ас қорыту жүйесі, яғни не үшін адамдар таңертең міндетті түрде тамақтану қажет деп айтады? Не үшін таңертең тамақтарыңызды жеңіздер деп айтады? Өйткені таңғы асты жейтін болсаңыздар, сіздерде жаңа ас қорыту процесі жақсы жүретін болады. Ал таңертең емес, мысалы да енді күндіз әбетте тамақтанатын болсаңыздар, жаңағы таңертең желінбеді ғой ешқандай тамақ. Сонда асқазанымыз уже саналы түрде, ол жерде де уже программа бар екен да. Бұл таңертең тамақ жемеді, демек мен күні бойы жаңаға асқазанымдағы тамақты кешке дейін сақтап қоюым қажет. А вдруг сондай жағдай болып қалады, ол тағы да тамақ жемей қояды. Сонда мен қажетті маған жаңағы энергияны қайдан аламын дейді да асқазанымыз. Сосын жаңағы тамақтар қорытылмай солай тұрып қалады. Түсінікті, я? Міндет түрде таңғы асты ішетін болсаңыз, от уақытылы тамақ желінді, тамақты қорытуым қажет деп асқазан жақсы жұмыс жасайды. Ал тамақ жемесеңіз, онда біздің застой болады. Асқазанымызда застой болады. Тұрып қалады, тамақтар тұрып қалады, ол шірейді, ол сасыйды, сізде запор пайда болуы мүмкін, сізде жаңа гастрит, язва, панкреатит, түрлі-түрлі асқазанның аурулары бар. Соның біреу пайда болуы мүмкін. Ол өте қауіпті біздің асқазанымызға. Таңғы асты міндет түрде уақытылы ішеміз. Түсінікті, я, барлығы. Сұрақтарымызды оқиыншы, тағы не түсініксіз вакцина алуға болады ма дейді. Енді оны апайлардан сұраңыздар, я. Жа, иман мықты апайлар отыр ғой осы жерде. Вот солар жауап берсін, я. Мен нақты сіздерге жауап бере алмаймын. Бірақ айтып жатады, рұқсат деп, еткені қазір имамдар рұқсат деп айтып жатқан өзім естідім. Бірақ 100% сізге салдырыңыз, салдырмаңыз деп айтпаймын. Шұбат ішуге болады ма дейді? Әрине ішуге болады. Шұбат, яғни бірінші эфирді көрген болсаңыздар, айттым, я, түйенің сүті, биенің сүті, ешкінің сүті. Осы үшеуін ішетін болсаңыздар, сіздердің иммунитеттеріңіз жақсарады. Сіздердің өкпе тыныш алу жолы жақсарады. Мына мұрыннан бастап бүкіл мына тыныс алу жолының барлығы жақсарады. Ал мысалы сүтті жаңағы жай сиырдың сүтін
қолданудың қажеті жоқ. Көп қолданбаңыздар оны. Өйткені көбінесе соның арқасында, сол сүттің арқасында, иә, сиырдың сүттің арқасында мына адамдарда тамақ ауруы көп кездеседі. Жөтел тұмау тип қалады тез, иә, тез суықтап қалады. Және де гайморит, мұрынмен проблема болуы мүмкін. Оның барлығы осы сиыр сүтінің жағы несінен болады? Ықпалынан тип кетіп жатады, ықпалы. Көп сиыр сүтін ішетін адамдарда көбінесе байқағаным сондай гайморит болып жатады, немесе тамақ ауруы көп кездесіп жатады. Шамаларыңыз келеді ма? Осындай жаңа пайдалы сүттерді ішіңіздер. Түйе сүті, бие сүті, ешкі сүті. Так, сүтпен шай бауырды отырғызады дейді. Иә, Құралай ханым, солай. Ол ауыр. Біздің асқазанымызға, біздің бауырымызға ол ауыр. Сол үшін шай демес, жаңағы айттым ғой мен сіздерге, өздеріңіз дайындаңыздар деп. Түрлі-түрлі компоттар дайындаңыздар, түрлі-түрлі шөп шайлар бар, е, соларды қолданыңыздар. Өте пайдалы, біздің ағзамызға ең басы ешқандай шылақ боп, біздің бір жерімізде жабысып қалмайды. Шек ауырған кезде ораза ұстауға болады ма дейді. Енді оны сіз дәрігеріңізбен кеңессеңізші, дәрігеріңіз не айтады? Мысалы, сіздің ішегіңіз ауырғанда қандай диагноз екені белгісіз ғой. Дұрыс па? Ол тоқтатпай ауырып жатса, ол сіз ұстай алмайсыз ғой мысалы оразаны. Дәл сол сияқты айтады ғой, Алла Тағаланың өзі жеңілдік беріп қойғанда, ауырып жүрген адамдар шамасы келмесе, иә, ораза ұстамаса рұқсат деген. Емізетін әйелдер, жүкті әйелдер, дәл солай. Сіздер де мысалы ұстамауға сіздердің құқыларыңыз бар да, енді сіздерге жеңілдік беріп, ұстамауға рұқсат беріп қойған да. Ал бізге, біз міндетті түрде ұстауымыз керек. Біздің давлениеміз жаңағы төмен, жоғары болса да, біздің қандай да бір дәрумен жетіспей атса да, біз жай ғана жоқ, вот менде осы дәрумен жетіспеді деп ұстамай қойға болмайды. Міндетті түрде осы ораза уақытында да сол дәруменді қолданып жүріп те ұстануымыз қажет. Жатып қалған жоқпыз ғой. Так. Ораза кезінде тамақты кеш жейміз ғой, сонда ұйқының әдебін қалай ауыстырамыз? 10-11-де ұйықтап қалатын болсақ, ораза 0-01-де ұйықтаған дұрыс па? Тамақтан 3-4 сағат өткен соң ұйықтау керек дейді ғой. Ораза уақытында, иә, біздің график өзгереді айтып жатырмын ғой, ораза уақытында ұйқы, яғни түнде сіз ұйықтайсыз, дұрыс па? 1-2 сағат ұйықтайсыз, тахаджудқа иншалла тұрасыз, намазыңызды оқисыз, сәріңізді ішесіз, бамдат намазыңызды оқисыз, иә, сосын қайтадан ұйықтайсыз да сағат 8-ге дейін, иә, 7-8-ге дейін ұйықтап алыңыз. Солай сіз ұйқының нормасын орындайсыз. Және де күндіз, иә, күнде мысалы 7-8 сағатқа толмай атса жаңағы сағатыңыз, иә, күндіз тағы 1-2 сағат ұйықтап алуға болады. Ол рұқсат. Уақытыңыз бар ма? Ұйықтап алсаңыз болады. Жаңағы барлығын орындап тастадыңыз ба? Бүкіл амалдарыңызды иншалла онда ұйықтап алсаңыз болады. Демалып алыңыз, өйткені сіздің ағзаңыз осындай жаңағы мықты болу керек. Сонда сіз ары қарай да өзіңіздің пайдалы өзіңізге амалдарыңызды жалғастыратын күш болады сізде. Жақсы позитивті жүріңіздер міндетті түрде. Пакистан шай қаншалықты пайдасын дейді. Білмедім. Қандай да, мен айтып жатырмын ғой, любой қандай да бір шай, иә, мына базарда сатады, иә, мынандай пакеттерде сататын шайлар, оның барлығы арзан тұратын болса, демек оның жаңағы құрамында міндетті түрде қандай да бір химиялық заттар бар. Оның краскасы бар, иә, айттым ғой жаңа е деп сіздерге. Вот краскасы бар. Краска біздің ағзамызға шылақ болып жабысады да, біздің кер әсерін тигізеді. Витамин ішуге болады ма дейді? Витамин ішуге болады. Кашалардың қандай түрлері болады? Кашаны жегенде, каша дайындайтын болсаңыздар, иә, мынандай бар ғой, готовый кашалар бар ғой, 5 минутка деп жатамыз, иә, оларды қолдануға болмайды. Яғни сіз ұзақ қайнатып дайындайтын арзан болса да, мысалы сұлы ботқасы деп жатамыз ғой, арзан болса да соны алыңыздар да, соны қолданыңыздар, ұзақ қайнатыңыздар, сүт қосыңыздар, су қосыңыздар, иә, жаңағы қант алмастырғыш немесе тұз қоссаңыздар болады азырақ, соларды қолдансаңыздар болады. Бірақ жаңағы тез дайындалатын кашалардың пайдасы вообще жоқ, қыздар. Ешқашан оларды қолданбаңыздар, тастаңыздар оларды рационнан. Сосын жаңа айттым ғой, манная каша. Манная кашаның құрамында дәрумен өте аз, тіптен жоқ деп айтсақ та болады да. Оны бізде тазартып тастаған ғой енді оны да. Өте көп өңдеуден өткен да, сондай дайын қып істеп қойған өте аз дәрумендер. Сол себепті оны қолданбаңыздар. Калориясы көп, өйткені калориясы көп тағам, және де құрамында дәрумен аз. Оның орнына жаңағы сұлы ботқасы, жүгері ботқасы, иә, кукурузная каша, тары ботқасы. Вот соларды жасаңыздар, папа ботқалар да, сіздердің ағзаларыңызға пайдасын тигізетін ботқалар. Қара құмық ботқасын жасаңыздар, күріштен ботқа жасаңыздар. Соларды жеңіздер, соларды ішіңіздер.
Сәлематсыздар ма? Запорға не айтасыз дейді. Запорға вакуум жаттығын жасаңыздар. Запорға жаңа рационда міндет түрде сорпа болуы керек. Запорға міндет түрде жаңағы, сіз бірінші асқазаныңызды тексертіңізші, қандай да бір мүмкін нарушение бар шығар сізде, иә? Өйткені болады ғой, сондай адамдар болады, хронический болып кетеді, ол кезде уже дәрі қолдану қажет болады. Сіздерге дәрігер дәрі жазып беру қажет, иә? Дәрімендер жазып беру қажет. Соларды ішу арқылы сіз емдейсіз өзіңіздің запорыңызды. Ал тек қана вот мысалы 3-4 күн болмай ары қарай жақсы болып кететін болса, ондай жағдай болатын болса, судың нормасын орындайсыз, міндетті түрде жағы май, ПП майларды қолданасыз рационда, сорпа ішесіз, вакуум жаттығуын жасайсыз, қолды жоғары қойып қоясыз да, аяғыңыздың ұшымен тұрып, вот қайтадан пәске түсіп, иә, мысалы мына аяқ па, міне, былай тұрасыздар да, қайтып былай қоясыздар, былай тұрасыздар да, былай қоясыздар. Бірақ қол жоғары қарай көтеріліп тұру керек. Сонда былай жоғары қарай көтеріліп тұратын болса, иә, жағы біздің мына асқазан ішек жолының жұмысы жақсарады да, сол арқылы да сіздер запордан құтыла аласыздар. Және де жаңағы ішті өткізетін тағамдар, яғни мүмкін біреуде сүт өткізуі мүмкін, иә, сүтті тағамдар өткізуі мүмкін, біреуде айран өткізуі мүмкін, біреуде жаңағы клетчатка деп жатамыз, сол өткізуі мүмкін. Соларды рационға қосыңыздар, көбірек балғын салаттарды жеңіздер, жемісті жаңағы көкөністі салаттарды көбірек жеңіздер. Соның барлығы запордан құтылуға өзінің көмегін тигізеді. Түсінікті, иә, барлығы. Күнделікті қара шайды тастау үшін орнына көк шай ішуге болады. Көк шай ішуге болады, бірақ көк шайды көп ішетін болсаңыз, сіздің қан қысымыңыз төмендеп кетуі мүмкін. Сол жағынан абай болу қажет. Ячмен болады. Цикорий ішуге бола ма? Болады. Кофенің орнына цикорий ішсеңіздер болады, тоже пайдалы. Түсінікті, я барлығы. Керемет жауап алдым дейді. Қуаныштымын, барлығына қуаныштымын, сіздерді көргеніме қуаныштымын, сіздер осындай сауап жасап отырсыздар, осы марафонға қатысып, иә, жаңағы садақа жасап отырсыздар. Садақаларыңыз қабыл болсын, мыңдаған есе болып сіздерге қайтсын сол садақа. Иншалла қаншама адамды жаңағы қуантып жатырсыздар да, өз қарасаңыздар қаншама адамға үйлі болып жатыр, иә, қаншама адам сыйлық алып жатыр сіздердің арқаларыңызда барлығы. Тәттіден қалай бас тартуға болады дейді. Тәттіден бас тарту үшін мысалы жаңағы сухофрукты, кептірілген жемістерді жеңіздер, жаңағы компот жасаңыздар өздеріңіз қолдан, иә, солай алмастырып отырыңыздар. Финики жесеңіздер болады, тоже тәттіден өте жақсы көмектеседі жаңағы арылуға. Жай жай осы оразада тәттіден мүлдем бас тартып кетсеңіздер тіптен жақсы. 56 кетіпті, 4 минут уақытым қалыпты, мен эфирді аяқтайын, иә. Сұрақтарыңыз болса астына қойыңыздар, иншалла міндетті түрде жауап беретін боламын, немесе маған жеке қойыңыздар, иә, бұл жерде сұрақ жауапсыз қалып кететін болса. Гүлбала ПП деп осы менюдің астында тұр ғой, сол парақшаға жазсаңыздар да болады, сұрақтарыңыз болса. Міндетті түрде иншалла барлықтарыңызға жауап беретін боламын. Сау болыңыздар, аман болыңыздар, денсаулықтарыңызға қараңыздар. Ешқашан мұңаймаңыздар, әрдайым позитивті болыңыздар, бүкіл құлшылықтарыңызды орындарыңыздар, армандарыңыз орындалсын, иә, барлық мақсаттарыңызға жетіңіздер. Ешқандай сіздерде жаманшылық болмасын, барлығы керемет деңгейде болсын. Прям осы марафоннан алған білімдеріңізді иншалла алдағы уақытта өздеріңізге де, отбасыларыңызға да, туыстарыңызға, баршаңызға қолданыңыздар. Иншалла, қайырлы білім болсын баршаңызға.